Барлықтарыңызға сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер. Қазақша контентті қолдап, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Бүгін оразаның 13-ші күні. Ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын. Бүгін ауызашарға осындай өте әдемі және дәмді штрудли тағамын жасаймын. Ең алдымен қамырын бұқтырып аламыз. Ол үшін салқын суға бір шай қасық тұз қосып, ұн қосып, қамыр илейміз. Қамырымызды жұмсақ қылмаймыз, қаттырақ қылып илейміз. Бетін жауып 15 минутқа қоямыз. Одан кейін етімізді және көкөністерді ірілеу етіп тураймыз. Менде картоп, капуста, болгар бұрышы және сәбізді қостым. Қызып тұрған майға пиязды салып, аздап қуырып, үстіне етті жуып салып 5-6 минуттай қуырып, одан кейін аз ғана су құйып, етті 15-20 минут баяу отта бұқтырамыз. Қамырымызды жаюға кірісеміз. Қамырды өте жұқа қылып жайып шығамыз. Сол кезде штрудли дәмді болып шығады. Енді жайылған қамырды бөліктерге бөліп алдым. Бетіне сұйық майды жағып, ішіне үккіштен өткен сәбізді салып, орап шықтым. Қатты тығыз қылып ораудың қажеті жоқ. Арасы піспей қалуы мүмкін. Енді еттің үстіне картоп пен сәбізді, лавр жапырағын қосып, тұз, бұрышын, приправасын салып, үстіне су құямыз. Одан кейін капуста мен болгар бұрышын және оралған штрудлиді салып, бетін жауып, 30 минуттай орташа отта бұқтырамыз. Міне біздің тағамымыз дайын болды. Өте дәмді болып шықты. Видео ұнап жатса, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Ол үшін подписаться батырмасын басуды ұмытпаңыздар.